Елімізде болашақ бағдарламасымен жетекші шетелдік жоғары оқу орындарында әлемдік деңгейдегі ғылыми зерттеу орталықтары мен салалық ұйымдарда тағылымдамадан өтуге құжат қабылдау басталды. Өтінімдер биылғы 14-ші қазанға дейін egov.kz порталында қабылданады. Биыл шетелдік тағылымдамаға 110 стипендия бөлін. 2022 жылы қызметкерлердің жеті санаты болашақ бағдарламасымен біліктілігін арттыра алады. İnjenerlik teknikalık kizmetkerler, ғалымдар, мемлекеттік қызметкерлер, orta teknikalık және кәсіптік білім беру ұйымдарының педагогтері, медициналық қызметкерлер, мәдениет, туризм және спорт саласының қызметкерлері, бұқаралық ақпарат құралдары, агроөнеркәсіптік кешен қызметкерлері. Болашақ бағдарламасы аясында басым мамандықтар тізімі тағылымдама бойынша 158 мамандықты көздейді. Биылғы аталған тізімге Big Data, архитектор, жасанды интеллект, интерфейстердің дизайны сынды өзекті мамандықтар енді. Үміткер шетелдік ұйымнан шақыртудың өз бетінше алады, және қазтест тапсырады. Нәтижесі B1-ден төмен болмауы керек.